Солтүстік Қазақстан облысының су басу мүмкін ауылдарына 70 шақырымдай бөгет салынды. Өңірге қар еріп, өзен көлдердің көбесі сөгілсе, 95 елді мекенге қауіп төнеді. Қазіргі уақытта төтенше жағдайлар қызметкерлері құтқару шараларын пысықтап, табиғаттың тосын мінезіне тас түйін дайын отыр. Көктемгі тасқынның алдын алу үшін 560 миллион теңге қаржы бөлінген. Мамандардың айтуынша, Сергеев және Петропавл су қоймалары толуға жақын. Ал Шарық су қоймасы бос. Оған Ақмола облысынан ағатын қар суы құйылып, Есіл өзеніне қосылады. Біздің облыста 14 отряд, құтқаратын отряд, экстренное реагирование бар. Оған қарағанда 16 служба бар. Бүкіл. Сол, бүкіл анау, әрбір ауданда, қалада штаб бар. 827 техникамыз бар. 333 қайық бар. Бүкіл мысалы кейбір ауыл судың астына қалса, жұртты құтқаруға. Сондықтан облыстың ауданымыздың дайындығы дұрыс деймін. Бәріміз мүмкіндігімізді салып жатырмыз, бүкіл күшімізді.